Ауыл және аудандық маңызы бар кент әкімдерінің сайлауына аз ғана уақыт қалды. Сәйкесінше дайындық та қарқынды. Бұл саяси науқан халыққа берілген зор мүмкіндік. Ауылдағы ағайын ұнаған үміткерді енді өздері таңдай алатынына қуанышты. Мәселен, биыл Бәйтерек ауданында үш ауылдық округтің басшысы сайланбақ. Соның бірі Чиров елді мекені. Берекесімен тірлігі жарасқан ауылда боп қайтқан тілшінің материалына кезек берейік. Киров ауылының 500-ден астам халқы бар. Надежда Подопригорының бұл елді мекенде тұрғанына жарты ғасырдан астам уақыт болған. Осы аралықта ауылының көз алдында көркейіп, адам танымастай өзгергеніне қуанады. Алақандай ауылда көгілдер отында тартылған, ауызсу мәселесі де шешімін тапқан. Техникалық судың көмегімен қыстың қамын жазды ойлап, бау-бақша баптап жүр. Надежданың сайлаудан күтері көп. Бұл жолы халық өзі сайлаған ауыл басшысының атына сай болған қалайды. Озеленение у нас. Сайлауға міндетті түрде барамыз. Ауыл әкімдерін сайлау маңызды науқан. Ауылымыз керемет. Жасыл желек су келіп тұр. Тұрғындар тату. Жыл сайын ауыл халқы болып, ауыл маңында орналасқан өзенге балық шабақтарын жібереміз. Сондықтан дәл осындай берекесімен тірлігі жарасқан ауылды сақтап қалу басты мақсат. Кировтық тұрғындарды толғандыратын мәселелер де баршылық. Атап айтқанда, қалаға қатынайтын басты жолдың құрылысы мен ауыл халқының азаюы. Алақандай ауылда мектеп, шағын балабақша, мәдениет үйі мен спорт кешені жұмыс істеп тұр. Сонда да жастардың туған өлкесіне қайтып оралуға ынтасы жоқ дейді тұрғындар. Ауылдықтар өздері сайлайтын әкімнің көкейтесті мәселелерге қозғау салуын қалайды. Конечно, много всего проводится по благоустройству поселка. Әрине, ауылда барлық жағдай жасалуда. Алаңдатып отырған басты мәселелердің бірі ауылға кіреберіс жолдың құрылысы. Алайда бұл мәселе де көп ұзамай шешімін табатынын айтады. 13,9 шақырым жол шілде айының соңында жөнделеді дейді. Бүгінде ауылдағы нөмірі 190-шы сайлау учаскесінде дайындық жұмыстары қарқынды. Эпидахуалға байланысты санитарлық талаптарға да баса мән берілген. Киров ауылдық округ әкімінің орынтағына үш үміткер тіркелген. Бірі қызметтегі әкім Николай Штык болса, бірі Бәйтерек аудандық әкім аппаратының бөлім басшысы Болат Ерболатов және дәл осындай қызметтегі Нұрсұлтан Қонаш. В нашем округе 305 избирателей. Сайлау учаскесі комиссиясының жұмысы 25-ші шілдеге дейін жалғасады. Комиссия мүшелері әр үйге барып, тұрғындармен түсінік жұмыстарын жүргізуде. Ауылдық округ бойынша 305 адам дауыс береді. Жалпы Бәйтерек ауданында 9 кандидат саяси додаға түсіп сайлауға қатыспақша. Маңызды науқанға аз ғана уақыт қалды. Қазір үгіт-насихат жұмыстары жүргізілуде. Қай әкім жұртқа жақын? Ол 25-ші шілде күні белгілі болмақ. Гүлсара Марат, Алтынбек Нұшқалиев, Алтынбек Қабделов, Ақжайық телеарнасы.